Сәттіғұл ақынға арнаған жырың жоқ па деп сұрап жатыр бір кісілер. Жекелері арнаған жырым болмағанымен сөз арасында Сәтекеңе арнаған кейбір өлең жолдарым бар. Шер толғау дейтін жырымда нұрын жыраудай ноқаттай сөзбен нұқының қозғау кемесін, мұрын жыраудай мұзтауды бұзып мұхиттың сөгу көбесін. Ағылман болып ынтымақ үшін ымыраны ойлап ырғасу, Сәттіғұл болып сәулелі ойды сәруар таңды жырласу, насихат болып наркескен жүрген ақ патшаға да аузынан жалын от құсу, еділ мен жайық екі суды айтып, ақырында орысқа жақпай оқ құшу деп келтіргенім бар. Сосын осыдан бір 25 жылдай уақыт бұрын мені де ер балаң жоқ деп мұқатып кеміткісі келген кемақыл бір есерсоқ құрдасыма айтқан сөзімнің арасында да келтіріп едім. Қайыртпас қашағанда баласыз ғой, бермесе бедеу тағдыр шарасыз ғой. Саңлақ жырларымен саңқып өткен Сәтеке даңқы бөлек дарасыз ғой. 12 перзентінен айрылса да сабырын жоғалтпаған сарасыз ғой. Дәуіттің 30 ұлын бір күнде алған Тәңірдің ісіне ем табасыз ғой. Осындай мысалдарды ойлан айтсам керегін кертіп елім аласыз ғой. Ал енді ақылсызға ем қона ма, ақымақ ажал сынды дауасыз ғой. Бейшара сенде сол бір сенген қарын, кем ақыл кенже қалған баласыз ғой. Әкесі 6 қыздың жетекеңді қапқанда сен сияқты санасыз ғой деп. Бұл өзі өмір сүрген дәуірінің ақыны болды. Бұл заманы тудырған заңғар ақын деуге болады. Сол заманына қарай советтік өмір салтын, коммунистік өмірді де, қоғамды да жырлады. Күнің үшін күлерсің, заманы түлкі болса тазы боп шал деген. Енді сол заманға қарай мына Ақтан Керейіл дейтін бес жүйріктің бірі атамыздың айтатын сөзі бар ғой. Айдынға аққу қаз керек, сұлуға құшақ наз керек, теріге пұшпақ баз керек, жырға да әуез саз керек. Тер жаймай ақаң нағылсын, заманға қарай саз керек деп. Сол айтқан заманға қарай заманның сазымен ол кісі коммунистік қоғамды жырлады, советтік социалистік қоғамның үгітшісі де болды. Бірақ бұның барлығы ол кісінің тайсыз таланты мен даусыз дарынына көлеңке түсіре алмайды деп ойлаймын. Ол кісі бәрібір өз биігінде қала береді. Сәтекеңнің артында мол мұра қалды деп жатырмыз, соның ішінде шоқтығы биік шығармалары жүтіпке шығарған ол ит жылы деген, жыл еді деген, Тобанияз тұрғанда, Қаразында келге сәлем, және Досан Батыр дастаны. Досан Батыр дастан алғашқы 39 жыл шығарған, одан кейін бірнеше рет 48 жылы бірнеше рет өңдеп, ұстартып, қайта-қайта жырлаған. Әуелде жырдың аты Алғын Досан болған, кейін Досан Батыр қылып өзгерткен. Енді бұл кісі арғы бергі қазақтың тарихында осы ақ-найзалы ерлердің ақырғысы атанған орыс отаршыларының қолынан опат болған Тәжінің ұлы Досанға жырдан монумент орнатқан, ескерткіш орнатқан бірден бір тұлға. Біз үшін ең қымбат бір жері осы Сәтекеңнің. Енді Сәттіғұл ақынға заманында баға берген адам көп. Бұл кісіге Мұхтар Әуезов, Сәбит Мұқан, Исмағамбет Исмаил, Хамит Ерғалиев мақтау қағаз алып Манара Шапангиев аттанды деп жазған. Бірақ сол қаншама баға бергендердің ішінде жеті қайқы бес жүйріктің бірі мен қайықтай кеткен қашаған, тазға ашқынбай тама ізімге деп жырлаған, қашағаннан артық баға берген кісі жоқ бұл кісіден. Қашекең айтады, анау Жанғабылдың Сәттіғұл келе жатқан жара алып жүйрік еді, қашаннан танылған көпке баға алып үстіне халқы қамалып дейді. Атақты Қашекеңе ізбас дейтін есірік ақынның тиісіп Сәттіғұл екеуіне сол сапарда айтатыны бар ғой Қашекеңнің. Менің сөзім саралтын, сенің сөзің қоламыс. Өтірік десең садалық ортасында сыншының. Сәттіғұлмен маған тиген арылмай жүрген қырсығың.
Анау Жаңғабылдың Саттығұл айтсам деп келгенде сыналар сәтін төнгенде құрықталып қырсығың шегірткедей және аршыдың дейді. Ізбасқа айтады. Тастайды дейді тамыққа өтірік айтқан жауыздың, өздеріңдей жауыздың ғайбат айтқан күншілін дейді. Жұрт күлсін деп айтамын, бұдан басқа сендегі боладау сөзін құршығын. Сен есекте мен тұлпар адай түгіл алшынға естілгенде бір дүрсілім дейді. Ал осыдан артық, қашағаннан артық Сатекеңе биік баға берген адам жоқ деп өзім ойлаймын. Бер жағында қаншама ақын жыр арнады, әлі де талай жыр туар дегенмен Саттығұл ақын өзінің биігінде, сол биігінде қала берері сөзсіз. Енді бұл кісінің біз енді бана күнінен жырын жаттап өстік қой еді. Бұл кісі өзі 15 жасында қолына домбыра алса, 90 жасына дейін тоқтаусыз жырлап өткен ақын. 90 жасына дейін 75 жыл бойы жырлағанда қаншама жырлар ұмытылған, өзі жасыл қойғаннан кейін ұмытып та қалған, ол кезде енді жазу сызу жоқ болғасын, көп нәрсе қағазға түспеген. Мәселен, мына жастау кезінде Әбдіғалық дейтін ағасы ауырып жатқанда Сатекеңді арқаға бір асқа шақырады. Сонда ағасына қарайлап кеткісі келмейді. Сонда Әбдіғалық айтады: "Әй, қарағым, Саттығұл, сен ендігі жерде халықтың адамысың. Неден қалма. Не қылса да жиынға бар. Мен өле қалмаспын. Бұйырған десін көрермін. Сен енді не қылса да халықтың осындай қолқасынан бас тартпай, халықтың ортасында жүруге тиіссің. Бұндай құрмет, бұндай халықтың ықылас ниетінен бас тартуға болмайды" дейді. Содан қимай артына қарайлай кетеді. Бірақ бұл барып келгенше Әбдіғалық ағасына уақыт болды. Қайтып келгенде сол Әбдіғалық ағасына бір уыс топырақ салынбағанына өкініп, бір ұзақ, бір терең мағынаны жыр шығарған екен, бірақ ол сақталмаған, өкінішке орай. Осындай қаншама жырлар қалды. Бұл кісінің мысалы ізбаспен айтса, я болмаса мынау сүгірмен сөз қағысы ғой, ескелді сүгірмен. Негізінде сүгірмен Сатекең өте сыйлас адамдар. Бірақ екі ортада айтақшылар көп болады ғой, сүгір сенімен айтысқысы келіп жүр деп Саттығұлға хабар жеткізіп, ол Саттығұл шын көріп қалып, сол сүгірге сөз шығарып жібереді, діни сауалдар қояды. Сонда сүгір енді аздап бұлай хабар бар болғанмен, ona Сатекең терең сұрақтарына жауап бере алмай, сол кездегі нен ғұламасы, мына қазақтан шыққан тұңғыш геолог ғалым деп жүрміз ғой, Көрпе Размағамбетке барып, ол кісі 5-6 кітапты ақтарып жауабын берген екен. Соны сүгір өлеңге айналдырып, менің айтсайын деген ойым жоқ еді аға деп, жаңағы сондай жауап қылып, содан кейін барып Сатекең түсініп, сонда да тағы бірер сұрақ беріп, сондай бір-бірімен сұрақ жауап, осындай бір мағыналы сөз қағысу бар. Ал қаншама бұл кісі енді құмармен, сұраубаймен айтысы деген сияқты басқа да әртүрлі ақындармен сөз қағысулары көпшілік сақталмаған. Өзінің шығарған өлеңдерін жас кезінде көбі сақталмай қалған. Бірақ қолда бар мына бізге келіп жеткен шығармаларының өзі бұл кісінің орны Отмантаудай бөлек дарын екенін көрсетіп тұр. Сатекең мұраларын жинауға ерен еңбек сіңірген кісі, ол кісінің ағайыны, бұл да Тастемір жары, жанкешті жидашы, өте еңбекқор адам. Марқұм Жетібай Жылқышиев ағамыз еді. Міне сол Жетібай ағамыздың жинақтауымен міне Аманат дейтін кітап шықты 96 жылы. Осы кітапты жинақтап шығарғаннан кейін бұған енді қаржылай демеушілігін жасаған кезінде Сайын Назарбекұлы дейтін ағамыз, Маңғыстауға белгілі сәулетші, ақын, құрылысшы ағамыз Ердәулет баспасынан шықты. Сол кезде маған өз қолымен жазып берген Сайын ағамыз. Рахат, бұл кітап ағаңның ойға алған көп томдық кітаптарының алғашқысы.
Сіздің үйдің бір дүниесі болып төрде тұрсын. 28 наурыз 96 жыл деп. Осы Жетібай ағамыздың еңбекқорлығының бір мысалын айтайын. Сәтекеңнің 120 жылдығына байланысты мен ол кезде Маңғыстау облыстық телерадио компаниясында редактор болып жұмыс істеймін. Шеттегі Жетібай ағамызды іздеп бардым. Арнайы телехабар түсірдім. Сол кезде Жетекеңмен сұхбаттастым. Жаңағы айтқан Оразаухан Ізбасаровтың баласы Айбалта Оразауханұлы дейтін ағамыз марқұм болып кетті ол кісіде. Ол кісіні шақырып алып, ол кісі Сәтекеңнің жырын жырлап, одан кейін жаңағы айтқан Биялай шешеміздің қызы Ақбибі апамыздан сұхбат алдық. Қаншама көп материалдарды қамтыдық. Соны мен арнайылап Маңғыстау облыстық телеарнасының архивіне көшіртіп қойғанмын. Өкінішке қарай бер жағында қаншама бастық ауысты, бұл Маңғыстау телеарнасына келіп кетпеген адам жоқ. Ішінде небір есі дұрыстар да болды, есерсоқтар да болды. Сол есерсоқтардың қанды тырнағына ілініп кетті. Қаншама бай, бағалы мұраларымыз, кейбір кемақыл басшылар ойбай бейне кассеті жетпей жатыр деп архивте тұрған кассетларды алып күнделікті бүгін түсіріліп, ертең сүртіліп кететін жол көлік оқиғаларын түсіруге жұмсаған кездері болды. Я болмаса кейінгі келген басшылардың ішінде біз цифрлық сандық технология көшіп жатырмыз, енді бұрынғы БХС-тер бізге керегі жоқ деп күресінге лақтырып тастағандары болды. Оны мен кейінірек естідім. Ол кезде мен телеарнадан жұмыстан шығып кеткен марқұм Атшыбаев Талғат дейтін ағамыз айтты. Тау төбе болып үйіліп жатты телеарнаның ауласында. Соның ішіне керегін, өзіме керегін алдым деп. Мен айтып жатырмын, маған неге айтпадың? Ең құрғанда өзіміздің телехабарларымыз түгендеп алып қалатын едік қой. Соның бәрі қоқысқа тасталды. Сол қоқыспен бірге кетіп қалған болу керек. Сол Сәтекеңнің 120 жылдығына арналған телехабарымыз жоқ болып кетті. Қолында тек қана сол телехабардың сценарийі ғана қалып қойыпты. Сол сапарымда маған Жетібай ағамыз телехабарға қатты риза болып, мынау Сәтекеңнің суретін сыйлаған. Артына мынадай деп жазған: облыстық теледидар арқылы Ақын ата туралы хабар ұйымдастыруға келген Рахат інімізге Ақын атаның қолға түскен бейнесін ескерткіш ретінде ұсынушы ағаң Жетібай 15 тамыз 96 жыл. Міне мынау суреті, мынау артындағы қолтаңбасы. Бұл да сол күндерден бір естелік, жәдігер болып қалып отыр қазір. Жаңа айттым ғой енді, Сәтекең 90 жыл ғұмырында 75 жыл анық жырлап өткен адам деп. Ол кісінің 90-ның белесінде дейтін өлең бала күнімізден жатқа айтатынбыз. Отырмын дәл 90-ның белесінде, қаншама сөзім қалды елесінде. Уа халқым, жырымды айттым, сырымды айттым, өзімсің өміріме төрешіде. Қолыма домбыра алдым 15-імде, жол өттім асу-асу ел көшінде. Ел сүйген Ермаханбет Абыл ақын өтіпті өртті өмірмен белдесуде. Есенбақ Шерниязбен нұрым көшкен, Ақтан мен Қашағаннан бұрын көшкен, Кемтарға пана болған ақындардың сөзінің бағдарымен жырым өскен. Ақынмын екі өмірді аңдап өткен, арайлы азаттықтай таңға жеткен. Жамбылмен жамырасып жаз өмірде қырандай болат топшы самға өткен. Өлең сөз беру өртте жалын досы, айтқан жыр жаным досы, арым досы. Гүлденген заманымда жыр толғаймын, 90-ға келсем дағы арым қосып дейді. Бұл 1965 жылы шығарған, осыдан 61 жыл бұрын шығарған өлең. Дәл 90-ның белесінде отырғанда. 90 жаста өйтіп толғамақты бұл, 90-ның тең жартысына келмей жатып, тоңқайып орыннан тұра алмай жатқандар да бар. 60-тан аса бір алжып кетіп, ауыл елді алатайдай бүлдіріп, өтірік айтып, өсектің өртіне себепші болып жүргендер де бар. Оның қасында мына Сәтекеңнің бұл жыры, осы өлеңінің өзі, мысалы,
бұл кісінің тек сүйегі асыл адам ғана емес, ақыл ойы, сана сезімін, тұнықтығының белгісі. Жасы 90-ға келгенде осындай толғау айтып отырған. Сәттіғұл ақын өзі өмір сүрген дәуірлерде өрелі жырларымен өрнектеп өткен замана бұлбұлдарын бірі де бірегей. Сәтекең сияқты ақындар 1000 жылда бір рет туады. Бұл кешегі Мұхтар Әуезов, Сәбит Мұқановтар айтып кеткендей, ол кісілер айтты, ақтан мен қашағаннан кейінгі суырып салма жыр жүйрігі деді. Ел кезінде, сол кезде баға берді. Міне осындай бес жүйріктің қатарына қосылмаса да, алдыңғы аға буынды ардақтап өткен, кейінгі келешек ұрпаққа өзінің осындай мол мұрасын қалдырып кеткен ақынның тойы, абыроймен өткей. Баршамызға да Сәттіғұл ақынның мерейтойы құтты болсын.